Ауыл жастары, жастар жолы жобасынан көп үміт күтеді. Бағдарлама арқылы алыс елді мекендердегі жастардың ұсыныс тілектері тыңдалып, түйткілді мәселелерге назар аударылмақ. Облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының бастамасы сәтті жүзеге асса, талай қаңыраған мәдени спорттық нысандар қалпына келеді. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омар бастаған жұмыс тобы Көксу ауданындағы бірнеше ауылға барып қайтты. Бұл сахнада кезінде Нұрғали Нүсіпжанов, Ескендір Хасанғалиев сияқты халық әртістері ән шырқаған. Сол атақты өнерпаздардың ізі қалған концерт залының қазіргі сиқы осындай. Еңбегері Нұрмолда Алдабергенов салдырған клуб 10 жылдан бері қаңырап бос тұр. Ғимарат әптен ескірген. Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдығы деп аталатын ауылдың жұрты енді осы нысан жөнделсе дейді. Осы ғимаратты жөндеп берсе, бізге қандай қолайлы болып, жастардың баратын жері болып, жаңағы өнерге де халық кішкене болса да жақын болар еді. Мәдени ошақ еденінен шатырына дейін ауыстыруды қажет етеді. Ауыл мектебіне тиесілі ғимарат қайта қалпына келсе, білім мекемесі мен тұрғындардың тең игілігіне жарап тұр. Алайда облыс әкімінің орынбасары осы күнге шейін шағын ғана нысанды жаңартуға қолғабыс тигізер бірде бір ауыл азаматы табылмағанына қапалы. Жақсылық Омар мұндай шаруаларды мемлекеттің көмегінсіз атқаруға болатынын айтты. Кезінде осы ауылдан түлеп шыққан азаматтар іздестіру керек, соларды шақыру керек осы жерге. Шақырып, соларға айту керек, айналайындар, кеше осы жерде барлықтарың жүрдіңдер, өстіңдер, әкең жүрген, шешең жүрген, атаң жүрген, бабаң жүрген, енді мына ауылға атсалсыңдар, мынаны мынадай сияқты ауылдың жастарын мынандай жағдай істеу керек деп. Сондай қимылмен істеу керек қой. Кешке дейін мемлекетке алақан жайып отыру деген ол болмайды. Әрине мемлекет көмектеседі, ол мемлекет өзінің мойнындағы мәселелерді шешеді, бірақ бізде қарап жатпауымыз керек, ол болмайды. Ал Жарлыөзек ауылдық округінде мүлдем мәдениет үйі жоқ. Алыстан кешімді өткіземін деп келген өнер адамдары орын таппай қиналады. Олардың қиналғанын көріп, ауыл азаматтары ұялады. Мынау ауылдағы жастардың жиналатын жері, спорт орталығы деген аты болмаса, ішінде түк жоқ. Келушілер қолдан жасалған құрал сайманмен жаттығады. Ғимарат іші тар, жылу жүйесіне қосылмаған. Жастарымыз мына жерге келіп, кешке жақын ойнайды жаңағы. Футбол, волейбол, күрескенді мында келеді. Бірақ енді кешке жақын оқушылармен кезекке қойып қойғанбыз. Солай келіп ойнады жастар осы жерде мектептің несінде. Қанша жас бар мұнда? 38 жас бар. Мына аумақ болашақта ауыл балаларының сүйікті мекеніне айналуы мүмкін. Кезінде футбол алаңы болған жер жекенің қолына өтіп кетіпті. Енді осында мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары қайта қолға алынбақ. Жақсылық Омар жақсылап жөндеп, қалпына келтіруді жоспарға кіргізуді тапсырды. Ал мұқаншылықтарға қарағанда Мұсабек ауылының жастары әлдеқайда бақытты. Стадионы бар, түрлі жарыстар өткізіледі. Ауыл клубын жөндеуге қаражат бөлінген, жұмыстар биыл басталады. Облыс әкімінің орынбасары наубайхана ашып, жастарға үлгі көрсеткен кәсіпкермен де кездесті. Жұмыспен қамту бағдарламасы соны қазір өзгеріп, бұрын 3 миллионға шейін алатынбыз несиені. Қазір соны 16 миллионға дейін алуға болады. Егер сіздер құжаттарыңыз дайындасаңыздар, бизнес планын жоспарласаңыздар, ана үкіметтің қарсына алып кішкене үлкейтуге болады, кеңейтуге болады. Жастар жолы жобасын жүзеге асыру үшін екі жұмыс тобы құрылған. Олар дәл осылай ауыл ауылды аралап, халықпен жүздесіп, басты проблемаларға назар аударады. Жастардың ұсыныс тілектерін жазып алады. Соңында барлығын қарап шығып, өзекті деген мәселелерді шешу үшін нақты әрекеттер жасайды. Мұхит Тоқтасын, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Көксу ауданы.